Әбләзовтың екінші Назарбаев болып кетпейтіне кім кепіл? Егер сізді осы сұрақтар мазалайтын болса, мына видеоның соңына дейін мұқият қараңыз. Президент билікті басып алу мүмкін болғандықтан, Қазақстан демократиялық таңдауы президент лауазымын мүлдем алып тастауды жоспарлап отыр. Ал жалпы мұндай мүмкін бе? Әрине мүмкін. Біз басқару жүйесін парламенттік басқару жүйесіне ауыстыруды ұсынамыз. Қазіргі таңда үкімет пен парламент тек Назарбаевқа бағынады. Ал парламенттік басқару жүйесінде үкімет тек парламент алдында ғана жауапты. Егер де үкімет, премьер-министр немесе министрлер өздерінің міндеттерін сапалы орындамайтын болса, парламент шешім қабылдап, оларды бірден отставкаға жібере алатын болады. Бағдарлама бойынша парламент бір палаталы болады, және де оның құрамы кем дегенде 300 мандаттан құралады. Жоқ, бұл көп емес. Депутаттар санының жеткілікті болуы әр аймақтың өзіне қарасты депутаты болады деген сөз. Партия съезінде сайланып, парламентте орын алған әр өңірдің депутаты оны жіберген аймақ алдында жауапты болады. Бұндай ашық басқару жүйесі қоғамда саясатқа деген қызығушылықты арттырып, азаматтық қоғамның дамуына әкелетіні сөзсіз. Парламентте жеткілікті депутат санының болуының тағы бір артықшылығы ол барлық депутатты бірдей сатып, немесе алдай алмауы. Дәл осы себеппен Назарбаев мандаттар санын азайтқан болатын. 1994 жылға дейін мандат саны 360 болатын. Алайда кейін Назарбаев конституцияға өзгерістер енгізіп, мандат санын 156-ға дейін қысқартып тастады. Авторитарлы жүйенің басты ерекшелігі ол орталықтан басқару принципі. Бұндай басқару жүйесі жергілікті биліктің дамуына жол бермейді, және де биліктің авторитарлы болуына әкеліп соғады. Сондықтан Қазақстанның демократиялық таңдауы арнайы орталықсыздандыру реформаларын жүзеге асыруды ұсынады. Ол барлық деңгейдегі әкімдердің сайлануы, жергілікті өзін-өзі басқару жүйесін күшейту және мәслихат депутаттарының өкілеттілігін кеңейту. Қазір барлық деңгейдегі әкімдерді президенттің өзі тағайындайды. Әкім болса өзін тағайындаған адам алдында ғана жауапты. Бұл президенттің еліміздің барлық аймақтарында өз билігін ұстап тұруының үлкен бір кепілі. Осы себеппен де Назарбаев ешқашан жоғарыда аталып өткен реформаларды қабылдамайды. Өзіңіз елестетіп көріңізші. Әкімді жергілікті халық өзі таңдайтын болғандықтан, әкім болғысы келетін адам халықтың ас түсіне түсіп халыққа жағуға тырысатын болады. Ал егерде ол әкім халық алдында өз міндетін адал атқара алмаған болса, келесі жол халық оны сайламайды. Әкім демек жоғарыда отырғандарға емес, оны сайлаған халық алдында жауапты. Жергілікті өзін-өзі басқару жүйесі мен мәслихат өкілеттілігін кеңейту арқылы Қазақстан демократиялық таңдауы жергілікті мәселелер мен сұрақтарды жоғарыда емес, жергілікті парламент қызмет атқаратын мәслихат арқылы шеше алатын болады. Ал енді бюджетті үйлестіру жүйесі туралы айтатын болсақ, біздің ұсынысымыз барлық аймақтарға бюджетті бірдей етіп теңестіріп үйлестіру. Сол кезде қала болсын немесе ауыл болсын жеткілікті деңгейде қаржыланатын болады. Яғни ауылдар мен кішкентай елді мекендердің дамуына жол ашылады. Заң жұмыс жасамай, заңның күші болмай, даму жолына түсу мүмкін емес. Жоғарыда айтқанымыздай билік тек Назарбаевтың қолында. Сот тағайындау да Назарбаевтың қолында. Демек, сот жүйесі атқарушы билікке тәуелді. Заңға емес, жоғарыдан келген бұйрықты орындаған соң билік соттың жемқорлығына көз жұмып отыр. Бұл тығырықтан шығудың жолы парламенттік басқару жүйесіне көшіп, сот төрағасын сайланбалы етіп, сот билігін тәуелсіз ету. Сот жүйесі атқарушы биліктен тәуелсіз болғандықтан, олар тек заңға сүйеніп тәуелсіз шешім шығара алатын болады. Сонымен қатар, Қазақстан демократиялық таңдауы Қазақстан Республикасы сотының халықаралық сот жүйесіне ықпалдасуды жоспарлауда. Демек, елімізде әділдікке жете алмаған жағдайда Қазақстан Республикасы азаматы адам құқығын қорғау жөніндегі Еуропалық сотына шағымдануға жол ашылады. Егер де адам құқығын қорғау жөніндегі Еуропалық соты оң шешім қабылдаған болса, Қазақстан Республикасының соты сол шешімді орындауға міндетті болады. Қазіргі таңда Қазақстан азаматтарында ондай мүмкіндік өкінішке орай жоқ. Сот жүйесі әділ болса, заң жұмыс жасаса, тәуелсіз кәсіподақ құру, тәуелсіз партия ашу еркіндігі, жемқорлықпен шынайы күрес оңай жүзеге асатын болады. Заң үстемдік етпей, жемқорлықпен күрес мүмкін емес. Қазақстанның демократиялық таңдауы адамдардың саяси көзқарасы үшін қуғындауға мүмкіндік беретін барлық саяси астары бар заңбаптарын жою. Азаматтардың жиналып бейбіт митинг өткізу құқығы, партия құру еркіндігі, цензураны жою, бұқаралық ақпарат құралдары саласындағы монополияны жою, жала жабу бабы бойынша қылмыстық қудалауды жою сияқты маңызды реформаларын жоспарлауда. Қазақстан демократиялық таңдау бағдарламасы бойынша мемлекеттік бұқаралық ақпарат құралдары деген мүлдем болмайды. Неге десеңіз, бұл бюджет ақшасын бос жұмсау. Екіншіден, халықты шынайы, сапалы және ашық ақпаратпен қамтамасыз ету. Бұқаралық ақпарат құралдары саласына мемлекет тарапынан қаржыландыру тоқтатылатын болғандықтан, нарықта өз орнын алу үшін олар өзара бәсекеге түсетін болады. Сапасыз және өтірік ақпарат халықтың көңіліне жақпайды. Сондықтан нарықта сапалы және шынайы ақпаратқа сұраныс туатындықтан, бұқаралық ақпарат құралдары сапалы өнім шығаруға мәжбүр болады. Жала жабу бабын қылмыстық қудалаудан алып тастау арқылы саяси қудалау қаупін алдын аламыз. Яғни бақ өкілдеріне жемқорларды әшкерелеп, олармен күресуге жол ашылады. Бақты жемқорлықпен күресетін биліктің төртінші тармағы деп текке айтылмаған. Жемқорлықпен шынайы күрес, ұлттық, зейнетақы және де басқа да қорлардан, табиғи жер қазба байлықтарынан түсетін қаржының жұмсалуын бақылауға алу, мұнай мен тау-кен өндірісі саласындағы компания жұмысын ашық ету сияқты Қазақстан демократиялық таңдау бағдарламалары ерекше орында. Егер де біз еліміздің дамуын қаласақ, дамыған елдер қатарына қосылып халық билігіне көшуімізді қаласақ, бұл реформаларды жасау ол маңызды шарт. Авторитарлы жүйе бұл реформаларды ешқашан қабылдамайды да жасатпайды да. Өйткені жасайтын болса әділдік орнап, шал мен оның айналасы соққылатын болады. Сондықтан біздің басты мақсат дамуға кедергі болып отырған Назарбаев режимін ауыстыру. Қырғыз, армян, грузин тәжірибесі көрсеткендей, тек халықтың күші ғана билікті ауыстыра алады.
бірге етін уақыт келді.